Көп жасаған қария, ақылы теңіз дария демекші, аналар мейрамы күні қарсаңында шаһарымызда бір ғасырдан астам ғұмыр кешіп жатқан ұлы бәйтерек ана Хатира Мусина жайлы айтқымыз келеді. Бүгінгі таңда Абзал ана 39 немере, 71 шөбере және 9 шөпшектеріне әже болып отырған жайы бар. Хатира апай сонау 1912 жылы Ақмола облысы Ерементау ауданы Өлеңті ауылында дүниеге келген. Жұбайы майданға кеткен соң қарт апай ұлы отан соғысы жылдарында Торғай кенішінде жұмыс істеп майданға өз үлесін қосқан. Өзінің ұзақ өмірі тауқыметті тұрмысында Хатира әжей 4 қыз және 3 ұл тәрбиелеп өсірген, көп балалы ана ретінде алтын алқа иегері. Қазіргі уақытта немере мен шөберенің қызығын қызықтап отырған асыл анаға емендей мықты денсаулық, сарқылмас күш, қуат тілейміз.